саламатсыздар ма оқушылар мен есенова нұрила коблановна ақтөбе қаласы номері оныншы жалпы білім беретін орта мектебінің биология пәнінің мұғалімі бүгінгі сабақ тақырыбы оныншы класс онкологиялық жаңа түзілулердің пайда болуы обыр алты жағдайлардың туындауына әсер етуші факторлар сабақтың мақсаты оқушылардың бақылауға бағынбайтын бөлінуі нәтижесінде обырдың түзілуін түсіндіру оқушылар енді алдарыңыздағы суретке назар аударыңыздар не байқадыңыздар әрине бұл суреттен сіздер ағзаның әр әртүрлі мүшелерінде мидағы өкпедегі терастындағы ерекше түзілістің пайда болғанын көріп отырсыздар қатерлі ісік жасушаларының кәдімгі дене жасушаларынан айырмашылығы қандай біріншіден кәдімгі дене жасушалары санаулы ғана бөлініп содан кейін өліп қалатын болса қатерлі ісік жасушалары шексіз бөлініп өсуге қабілетті сондықтан да олар организмге механикалық зиян келтіріп өсіп көбейе береді ақырында оның өлуіне алып келеді екіншіден обыр жасушалары жайылып метастаз береді яғни оның кейбір жасушалары лимфа не қантамыр арқылы басқа мүшелерге ұлпаларға таралып сол жерлерде жаңа ісіктер пайда болады енді сіздерге проблемалық сұрақ организмдердің бөлінуге қабілетті кез келген жасушалары ісікке айнала ала ма ненің әсерінен қатерлі ісік жасушаларына айналады қатерлі ісік жас ауруы тұқым қуалай ма енді осы тұқым қолайтын қатерлі ісік ауруларымен танысамыз балалардың арасында ең көп кездесетін қатерлі ісік ауруларының бірі ретинобластома. Ретинобластома балалардың көздерінде болатын ісік ауруы дер кезінде емдемесе ісік миға беріліп балалардың өліп қалуына алып келеді тұқым қолайтын түрі аутосомалы доминантты келесі ауру түрі фанкони анемиясы Қанқа әсіресе саусақ сүйектері кәрі жілік құрылысы бұзылады сонымен қатар сүйек кеміктері жасушалары жетілмейді де сондықтан эритроциттер аз мөлшерде түзіледі алдарыңызда міне саусақ жасушаларының дұрыс түзілмегенін ә, беттегі әртүрлі ерекшеліктерді көріп отырсыздар келесі ауру түрлері пигменттік ксеродерма яғни терідегі әртүрлі пигментациядағы өзгерістер одан кейінгі суреттен сіздер нейрофивроматоз ауруын көріп отырсыздар бұл да терінің астындағы әртүрлі түзілістердің үлкейіп көбеюінде канцерогенез канцерогенездің сомалық мутациялар болжамы және вирустық болжамы бар сомалық мутациялар болжамы мутагендік факторлардың яғни радиация сәулелерінің ультракүлгін сәулелерінің химиялық заттардың әсерінен түзіледі ал вирустық болжамы 1950 жылы американдық ғалым делибекко кемірушілерді маймыл вирусымен зақымдап оларда қатерлі ісік ауруының вирустар әсерінен болатындығын анықтады енді генде мутация жүргізетін қандай факторлар бар ол темекі тарту спирттік ішімдіктер радиоактивті иондық сәулелер зиянды өндірістік қалдықтар қоршаған орта жағдайы обырдың пайда болуына ықпал ететін заттар олар майлар консервіленген тамақтар көмірсутектер кулинарлық заттар арахис және бидай дақылдары міне осы заттар көп жағдайда обырдың пайда болуына ықпал етеді обыр ауруларын тудыратын вирустар эпштейн бар вирусы в с гепатит вирустары лимфоциттегі т жасушасы оқушылар алдарыңызда осы алған теориялық білімдеріңізді қолдана отырып биологиялық диктант берілген осы биологиялық диктанттағы қажетті сөйлемдерді толықтырасыздар жазып болсаңыздар тексерейік бірінші қатерлі ісік жасушаларында гендер қызметінің реттелу механизмінің бұзылуы салдарынан болады екінші қатерлі ісік ауруының пайда болу процесін канцерогенез деп атайды үшінші тұқым қуалайтын қатерлі ісік ауруының тағы бір түрі ретинобластома төртінші рнқалы вирустарды ретровирустар деп атайды бесінші обыр жабысқан жасуша тез көктейді де айналасындағы организмдерге жайылып кетеді қысқа мерзімде қантамырлар арқылы да тұқымын мүше мүшеге таратып ұлғаяды денені уландырып оның арқауын ыдыратады алтыншы мың да жылы американдық ғалым делибекко кемірушілерді маймыл вирусымен зақымдап оларда қатерлі ісік ауруының пайда болғанын зерттеп анықтаған оқушылар келесі тапсырма алдарыңызда сәйкестендіру тесті берілген ол тестте үш түрлі факторлар берілген бірінші генде мутация жүргізетін факторлар обырдың пайда болуына ықпал ететін заттар обыр ауруларын тудыратын вирустар ал оң бағанда бірнеше жауаптар берілген осы жауаптарды сіздер, сіздер. Орындап болсақ тексерейік генде мутация жүргізетін факторлар жауаптары екінші төртінші жетінші тоғызыншы обырдың пайда болуына ықпал ететін заттар бірінші бесінші алтыншы оныншы жауаптар обыр ауруларын тудыратын вирустар үшінші сегізінші он бірінші жауаптар назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет сабақ аяқталды